Елімізде жыл сайын маусым айының 3-ші жексенбісінде медицина қызметкерлерінің кәсіби мерекесі атап өтіледі. Мәдениет үйінде денсаулық баға жетпес құндылық атты шара болып өтті. Салтанатты кешке жиналған ардақты дәрігерлер мен медбикелер медицина саласының ардагерлерін аудан әкімінің орынбасары Алтай Тоғжанов құттықтады. Халық денсаулығын жақсартуға, өмірін сақтауға бағытталған дәрігер мамандығы жауапкершілігі зор мамандық екенін атап өтті. Кез келген қоғамда адалдығымен, жауапкершілігімен, адамгершілігімен алатын орын ерекше. Адам денсаулығымен белсенді өмір сүруіне адал қызмет ететін, адам өмірін ұзартып, ажалға араша болатын дәрігер мамандығын халқымыз жерлеп, қастерлеп, құрметтеген. Осы орайда мамандықтарыңызға адал болып, ауданымыздың денсаулық сақтау ісіне, халық денсаулығын нығаюына қосқан үлестеріңіз үшін алғысын білдіргім келеді. Бүгінгі таңда қазақстандықтардың денсаулығын жақсарту еліміздің мемлекеттік саясатының басым бағыттарының бірі. Елімізде денсаулық саласын дамыту тұрғындарға заман талабына сай қол жетімді және сапалы медициналық қызмет көрсету жолында бар мүмкіндіктер жасақталды. Біздің ауданымызда заманауи құралдармен жабдықталған жаңа емдеу мекемесінің салынуы, жедел көмек сапасын артуы, жаңа медициналық технологияның енгізілуі ауылдық елді мекендердегі денсаулық сақтау нысандарын жөнделіп жабдықталуы және ауданымызға қажетті мамандардың тартылуы тұрғындарға медициналық қызмет көрсету сапасын арттыруға, әр отбасын, әр азаматтың денсаулығын жақсартуға оң ықпал етуде. Жалпы адамзаттың бәріне көмек қолын созып, науқастың өмірге деген құлшынысын арттырып, еңбек еткен аққалатты жандарының орны бөлек. Бір топ дәрігерлер аудан әкімі Еркебұлан Ихсановтың алғыс хатымен марапатталды. Аққалаттылар бүгінде халықтың денсаулығы мен салауатты өмір сүруіне баса назар аударып, сондай-ақ медицина саласының жақсарып келе жатқанын атап өтті. Аудандық орталық ауруханада жансақтау бөлімінде 12 жылдан бері жұмыс жасап келе жатқан рентгенолог және анестезиолог дәрігері Әлішер Умаров аудан әкімінің алғыс хатына ие болды. Соңғы 2-3 жылда барлық керек жабдықтармен современный заманауи құрал жабдықтармен қамтамасыз етіліп жатыр. И қазірде жаңа-жаңа құрал жабдықтар алып жатыр бізде. Мен өзім неде жұмыс істеймін, реанимацияда 12 жыл болып жатыр. Істеп жатқаным біздің реанимацияда қазір бүкіл аппаратуралар, бүкіл бәрі соңғы модельдер келіп жатыр. Мерекемен бүкіл бәрі әріптестерімді құттықтаймын. Денсаулықтар мықты болсын, әр отбасына табыс тілеймін. Салтанатты шарада аққалаттылар аудандық мәслихаттың алғыс хатымен марапатталды. Төраға Қайрат Ермекбаев пен аудандық орталық аурухана директоры Алтынай Баймұратова мерекемен құттықтады. Медицина қызметкерлерінің деңгейін көтеріп, Бөрлі ауданымыз бойынша қызмет жасап жатқан медицина қызметін көрсетіп жатқан медицина ұйымдарында шын жүректен құттықтағым келеді. Медикер Ақсай, Свай Интертейдж, тетелес жұмыс жасап жатырған санитарлық эпидемиологиялық ұйымын шын жүректен құттықтап, ауданымыз бойынша медицина қызметін алға өрлетуге атсалысуға шақырамын. Сондай-ақ бірқатар медицина қызметкерлері денсаулық сақтау жүйесі жұмыскерлерінің салалық кәсіптік одағы Республикалық қоғамдық бірлестігінің төрағасының құрмет грамотасымен Батыс Қазақстан облысы денсаулық сақтау басқармасы басшысының Бөрлі аудандық ауруханасының әкімшілігімен кәсіподақ ұйымының төрайымының алғыс хатымен марапатталды. Кеш соңы концерттік бағдарламаға ұласты. Аудан өнерпаздары ән шырқап, би билеп медицина қызметкерлеріне көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Лишь откроешь глаза ты, твою жизнь охраняют от бед. Люди в белых халатах, люди в белых халатах, люди в белых халатах, твою жизнь охраняют от бед. Жайнагүл Жеңісқызы, Азамат Бабағожиев, Қарашығанақ арнасы.